Облыстық әкімдікте өңір басшысы Ғали Есқалиевтің төрағалығымен өткен жиында аймақтың геоақпараттық порталы таныстырылды. Сондай-ақ пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығы жерлерін қайтару бойынша жыл бойы атқарылған жұмыстар қорытындыланды. Соңғы екі жылда өңір бойынша пайдаланылмай жатқан 922 мың гектар ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер анықталды. Бүгінде аталған жер телімдерін мақсатқа сай пайдалану немесе мемлекет меншігіне қайтару бойынша жұмыстар белсенді жүргізілуде. Жер учаскелерін пайдаланумен алыптау әр мезгілде жасалған ғарыштық түсірілімдерге талдау жұмыстарын жүргізіп, сол арқылы көрсетіліп отыр. Жергілікті атқарушы органдармен пайдаланылмай жатқан жерлерді мақсатына сай игеру, игермеген жағдайда мемлекет меншігіне өз еріктерімен қайтару мақсатында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде 134 мың гектарды құрайтын жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Ал көлемі 487 мың гектарды құрайтын жер учаскелері пайдаланушылар жерлерін мақсатына сай игеруге кірісті. Мемлекет меншігіне қайтарылған жерлерді шаруашылық айналымына енгізу мақсатында ауыл шаруашылық жерлеріне жалдау құқығын табыстау бойынша конкурстар өткізіледі. Биыл 47 конкурс ұйымдастырылып, нәтижесінде 509 мың гектарды құрайтын 650 жер телімі табысталды. Жыл соңына дейін жергілікті атқарушы органдар 39 мың гектарды құрайтын 26 жер телімін табыстау үшін 4 конкурс өткізеді. Бос жатқан жерлер бойынша мәлімет жеке және заңды тұлғаларға қол жетімді болу үшін арнайы геологиялық портал құрылды. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру аясында жасақталған портал map.e-batis.kz мекенжайы бойынша орналасқан. Геопортал на текущий момент. Геопортал қазіргі таңда цифрландыру министрлігінің рейтингісінде алдыңғы лекте тұр. Ол тұрғындар мен бизнес өкілдерінің, мемлекеттік органдардың басын қосатын ақпараттық алаңқай ретінде құрылды. Орал қаласының аумағы бойынша дәлдігі өте жоғары аэрофото түсірілім жасалды. Портал арқылы бос жатқан жерлер мен қатар түрлі нысандар туралы ақпарат білуге болады. Сонымен қатар геопортал аясында ауыл шаруашылығы жерлеріне ғарыштық мониторинг жүргізілуде. Оның көмегімен жердің мақсатты пайдаланылып жатқанына немесе кәдеге жаратусыз бос жатқанына көз жеткізуге болады. Бұл мемлекеттік құрылым өкілдерінің бос жатқан жерлерді анықтау жұмысын біраз жеңілдетпек. Сондай-ақ аталған технологияның көмегімен геосалықтық мониторинг те жүргізіледі. Целевое и нецелевое использование земельных участков. Геопорталдағы геосалықтық мониторинг көмегімен елігіндегі жер телімін мүлден басқа мақсатта пайдаланып, салықтан жалтарып отырған азаматтарды анықтауға болады. Мәселен, қала тұрғыны жеке үй құрылыс үшін алған жерінде бизнесін жүргізіп отыру мүмкін. Сәйкесінше кәсіп үшін бюджетке салық төлемей отыр. Келешекте мұндай заңбұзушылықтың біреуі де жасырын қалмайды. Осылайша геопортал мүдделі тұлғаларға қажетті ақпарат беріп, мемлекеттік қызметті ұсынып қана қоймай, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендетуге үлес қоспақ. Біз осы өздеріміздің жұмыстарымызды жалғастырамыз. Жерлерді мемлекеттік меншікке қайтару бойынша. Сонымен қатар алдында да айттым, барлық кісілердің осындай дұрыс пайдаланмай жатқан кісілердің фамилияларын шығарыңдар. Өзіңіздің сайтыңызға шығарып қойыңдар. Әрдайым сол жерде тұрсын. Жерді қайтарғанда немесе өзі игеруді бастағанда сол сайт фамилияны онда алып тастау болады. Біздің кісілеріміз білсін, кім жерді кезінде алып алды және оның қазір дұрыс пайдаланбай жатыр. Өңір басшысы қандай да бір қиындық салдарынан жерді мақсатты пайдалана алмай отырған азаматтарға жергілікті атқарушы органдар тарапынан техника сатып алу, жеңілдетілген несие беру сияқты жан-жақты көмек көрсетілетіндігін атап өтті. Аяужан Кереева, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.